Су. PubMedтің мәліметі бойынша, өз деңгейінде сақтау. Сусыз жасушаларға өмір жоқ. Себебі су негізгі еріткіш болып табылады. Қоқысты шығаратын да осы су. Ағзамыздың жеткілікті ылғалдылығына тәуелді. Вы шутите? Вообще-то нет. Ты не шутишь? Нет! Су коллагеннің 60%-ын өндіреді екен. 6 кеседен кем ішпеген адамдарда жүректің ұстамасы 41%-ға төмендейді екен. Ал бүйректің толық жұмысын қамтамасыз ететін жеткілікті көлемде ішілген су.